Сәлеметсіздер ме студенттер? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз фонетика туралы жалпы түсінік. Осы тақырып аясында мынадай мәселелер қарастырылады. Бірінші, фонетика салалары. Екінші, дыбысты қарастырудың аспектілері. Акустикалық, физикалық аспект. Фонетика – тіл дыбыстарының пайда болуы, олардың түрлері, іштей жіктелуі, бір-біріне ықпал етіп, үйлесіп үндесуі, буын, екпін, үндестік заңдылығы мен дыбыстық құбылыстарды қарастыратын тіл білімінің саласы. Зерттеу мақсатына қарай фонетика сипаттамалы, тарихи, салыстырмалы және салғастырмалы болып бөлінеді. Сипаттамалы, синхрониялық немесе статикалық фонетика тілдің өмір сүріп тұрған дәуіріндегі дыбыстық жүйені қарастырады. Дыбыстарды сандық, сапалы жақтан айқындау, олардың тіркесу, үндесу заңдылықтары, буын, екпін, тағы басқа мәселе осы саланың нысаны болып табылады. Тарихи диахрониялық фонетика тілдің дыбыс жүйесін тарихи тұрғыдан зерделейді. Дыбыстардың түрлері, олардың дамуы, тарихи өзгерістер, буын, екпін мәселелері, үндестік заңдары әр дәуірдегі жазба ескерткіштер материалдары бойынша айқындалады. Салыстырмалы фонетика туыстас тілдердің дыбыс жүйесін салыстыра зерттеп, олардың ұқсастықтары мен айырым белгілерін айқындайды. Салғастырмалы фонетика туыстық жоқ, құрылымы әр басқа тілдердің дыбыстық жүйесін зерттейді. Біздің дыбыстық тіліміз өте күрделі құбылыс. Сондықтан тіл дыбыстары үш түрлі аспектте қарастырылады. Акустикалық немесе физикалық, анатомия-физиологиялық немесе биологиялық және лингвистикалық немесе функционалды. Фонетиканың зерттеу нысаны тіл дыбыстары. Олар табиғаттағы басқа дыбыстар сияқты физикалық құбылысқа жатады. Дыбыс бір-бірінен ырғағы, күші, әуені, созылыңқылығы жағынан ерекшеленеді. Дыбыстың ырғағы тербелістің жиілігіне, ал дыбыстың күші тербелістің қарқынына байланысты. Біріншісі герцпен, екінші децибелмен өлшенеді. Дауысты дыбыстар, мәселен А, Ә, бір-бірінен тембр бойынша ажыратылады. Тембр – дыбыс бояуы. Тіл дыбыстары өте күрделі болып келеді. Ол негізгі тон және көмекші тон, обертон бірлігінен жасалады. Тіл дыбыстарындағы тон дауыс шымылдығының дірілінен, ал көмекші тон резонаторлық қызмет атқаратын тамақ, ауыз қуыстарында пайда болады. Мәселен, тоны жағынан бір-біріне жуық дауыстылар тіл, жақ, еріннің қатысуы нәтижесінде бір-бірінен ерекшеленеді. Тілдің ауыз қуысында ілгері, кейін жылжуы резонатордың формасын өзгертіп, дауыстылардың жуан, жіңішке болуына жағдай жасайды. Дыбыс созылыңқылығы қазақ тілінде мәні жоқ. Зерттеуде қолданылатын әдістер. Сөйлеудің дыбыстық жағы ерекше зерттеу әдістерін талап етеді. Өйткені фонетика, акустикалық және артикуляциялық аспектілер тұрғысынан басқа ғылым салаларымен тығыз байланысты болып келеді. Акустика дыбыстардың физикалық қасиеттерін, ал артикуляция сөйлеу мүшелерінің қызметі мен дыбыстарды жасау процесін қарастырады. Сондықтан тілдің дыбыстық құрылымын терең әрі жан-жақты зерттеу үшін осы екі салаға да қатысты әдістер қолданылады. Акустикалық әдіс. Аталған әдіс арқылы дыбыстардың акустикалық қасиеттері, яғни әуені, күші, ырғағы, созылыңқылығы, тағы басқа сипаттамалары сараланады. Бұл әдісте кимограмма, осциллограмма, спектрограмма, интонограмма, тағы басқа құрылғылар қолданылады. Бұлар дыбыстардың таралуын, жиілігін, қарқындылығын және құрылымын визуализациялайды. Кимограмма арқылы дыбыстардың графикалық бейнесін, ал спектрограмма көмегімен әрбір дыбыстың спектрін талдауға болады. Бұл әдіс дыбыстың физикалық және психофизиологиялық қабылдауын зерделеуге де мүмкіндік береді. Артикуляциялық әдіс физиологиялық
немесе соматикалық әдіс. Аталған әдіс тілдің дыбыстық құрылымын зерттеуде физиология мен анатомияға негізделеді. Өйткені ол сөйлеу мүшелерінің дыбыс жасаудағы қызметі мен әрбір дыбыстың артикуляциялық ерекшеліктерін қарастырады. Артикуляциялық әдіс арқылы дыбыстардың жасалу процесінде қатысатын сөйлеу мүшелері тіл, ерін, таңдай, жақ, көмей, тағы басқа анықталады. Бұл әдіс сөйлеу мүшелерінің жұмысын зерттеу үшін арнайы құрылғыларды қолдануды талап етеді. Палатограмма тілдің белгілі бір дыбыстарын айтуда таңдаймен байланысы. Лингвограмма тілдің қозғалысы. Одонтограмма тіс құрылысы. Рентгенография сөйлеу мүшелерінің құрылымы мен қозғалысы және тағы басқа. Сонымен қатар ларингоскоп және адендоскоп сияқты құрылғылар дауыс шымылдығы жұмысы мен дыбыстың пайда болуын бақылауға мүмкіндік береді. Демек, фонетикалық зерттеулердің маңызды қыры акустикалық және артикуляциялық әдістердің үйлесімді қолданылуы. Әрбір әдіс тілдің дыбыстық құрылымын түсінуге, оның заңдылықтарын айқындауға және сөйлеу процесін тереңірек ұғуға мүмкіндік тудырады. Бұл әдістер бірін-бірі толықтырып, зерттеу нәтижелерінің толықтығы мен дәлдігін арттырады. Фонетикалық зерттеулердің нәтижелері тілдің құрылымдық ерекшеліктерін, оның тарихи дамуын анықтауға жол ашады.